Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін өндіріс технологиясы пәні бойынша кондитерлік өнімдердің технологиясы, оның ішінде кәмпиттік өнімдер технологиясын өтеміз. Кәмпиттердің түрлері: помадалы кәмпиттер, пралиндік және марципанды кәмпиттер, араластырылған кәмпиттер, ликерлі кәмпиттер, сүтті кәмпиттер, кляжды кәмпиттер. Қазақстанда әлемдік нарықтағы бәсекелестікке қабілетті кондитерлік өндірісті жетілдірудің тиімді әрі заманауи жолдарын дамытып, ел экономикасын дамытуға үлес қосатын мүмкіндіктерді құрастыру, ұлттық кондитер өнімдердің сапасына қарай салыстырып зерттеу. Бүгінгі таңда отандық кондитер нарығында өзге фабрикадан қуаты жағынан да, өндіріс көлемі жағынан да озық тұрған үш кәсіпорын бар. Олардың қатарында алматылық Рахат, қостанайлық Баян Сұлу, Қарағанды кондитерлері бар. Бұдан өзге ірілі ұсақты кондитерлік фабрикалар кондитер саласы бойынша 5000 адамды, крахмалды майлы өндіріс саласы бойынша 20000 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Кондитер бір немесе бірнеше кондитердің жұмсақ консистенциясынан алынған кондитерлік өнімді айтады. Кондитер жоғарғы тағамдық құндылығымен, әртүрлі құраммен, пішіні, бөліну және дәмімен сипатталады. Кәмпиттің ассортименттерін мыңнан астам атаулармен жіктейді. Кәмпиттерді жасалу және өңдеу тәсілдеріне байланысты глазирленген, глазирленбеген және шоколадты болып бөлінеді. Өнім қалыптаудан кейін глазирлеуге келіп түседі. Негізгі аталуы кәмпиттік корпустарды келесі кәмпиттік өнімдерден дайындайды: помадалық, пралиндік, ликерлік, кремді, кляжды, сүтті, марципанды, жемісті және тағы басқалар. Кәмпиттік корпустарын 1-2 немесе одан да көп кәмпиттік өнімдерден жасауға болады. Корпус ретінде құрғақ жемістер, орехтер, спирттелген жидектер, жемістер және тағы басқа өнімдер қолданылады. Кәмпит өндірісі келесі кезеңдерден тұрады. Кәмпиттік өнімді дайындау, корпустарды қалыптау, суыту, глазирлеу және қаптау. Кәмпиттерді сыртын қаптап және қапталмаған түрде шығарады. Сырты қапталмаған жоғарғы сортты кәмпиттерді жәшіктерге салады. Глазирлеу май немесе шоколадты глазурмен қаптайды. Шоколадты глазурь құрамында 33% какао майы бар масса. Май глазуры кондитерлік кулинарлы майдан, үгітілген арахис, аз көлемдегі какао, порошок және үгітілген какао бұршағының үгітілген түрінен жасалынады. Кәмпиттердің сыртқы пішінін кәмпиттік массадан жасайды. Помадалық қатты сірне сұйықтығын қайнату арқылы әртүрлі дәмдегіштер мен жұпар иіспергіштер қосады. Помада қарапайым, өрік иісі бар, цитрон, сүтті судың орнына сүті бар, гуси лебеди степные деген кәмпиттерді алуға болады. Крем брюле судың орнына қайнатылған сүт, мако осенние кәмпиттерін көрсетуге болады. Жемістік, жеміс-жидек шикізатын қайнату арқылы және қантқа әртүрлі иісті дәмдегіштер қосу арқылы дайындайды. Оған южная ночь, цирк деген кәмпиттерді көрсетуге болады. Келесі пралиндік жаңғақ қосылған, құрамында көп көлемде ұсақталған құрамда майы бар ядролар, яғни жаңғақ немесе майлы дақылдар, дәндері және қатты май мен қант қосылған бұршақ дәндері, көпіртілген көпірік массасынан тұрады, ұйытқы түзетін құрылымы бар жұмыртқа, ақуызы қосылған қантты сірненің көпірту арқылы алынады. Оған фрече молоко шоколадтарын, кәмпит түрлерін көрсетуге болады. Грильяждың екі түрі болады: жұмсақ және қатты. Жұмсақ грильяжды жемісті массаны қайнату арқылы және ұсақталған жаңғақ ядросын қоса отырып алады. Қатты грильяж құмшекерді еріту арқылы жасалынады және ұсақталған жаңғақ ядросын қосады. Марципанды миндальдың шикі ядроларынан дайындайды және жаңғақтың басқа түрлерін құмшекерге, сірнеге, қантты сірне сиропына және дәмдегіштерге қатты үйкелеу арқылы алады. Кремді, шоколадты, пралинді және помадалы массаны дәмдегіштермен, май қоспаларымен көпірту арқылы және араластыру арқылы алады. Ликерлі ұсақ кристалданған, сырты қантпен қапталған, пішінді құрайды.
ішінде қантты сусынымен спирт қоспасы болады. Комбинирленген қытырлағыштардың арасында пралиндік масса болады. Мысалы, оған қызыл телпек, красный шапочка конфетін жатқызуға болады. Помадалық кәмпиттер, оларды жасаудың технологиялық схемасы келесі кезеңдерден тұрады. Помадалық сиропты дайындау, помаданы алу, және помадалық өнімді алу. Помадалық сиропты жасағандағы ең маңызды өнім қантты қағын болып табылады. Құрамы помадаға тағайындалған рецептураға және кәмпиттік өнімді қалыптау тәсіріне байланысты болады. Қантты құрамы 5-20%-ға дейін болады. Помадалық сиропты үздікті және үздіксіз тәсілмен алады. Сиропты кәмпиттік өнімдерді үздіксіз дайындау арқылы алады. Аралық өнімдер насосын дозатор арқылы үздіксіз түрде рецептуралық араластырғышқа беріліп отырады. Оны жылыту кезінде 16-18% ылғалдылықты сұйық рецептуралық қоспа пайда болады. Одан соң насос арқылы бір немесе екі ұзынша пісіру колонкаларына беріледі. Ол колонкалар помада араластырғыш машина линиясымен қосылған. Пісіру кезінде пайда болатын екіншілік бу бөлгіштер арқылы өтеді. Пісірілген ылғалдылығы 10-14% помадалық сироп. Помада араластырғышқа келіп түсіп, сироп үздіксіз түрде суытылады. Помадалық өнім араластырылып, аралық сыйымдылыққа бағытталады. Кәмпиттік өнімді температуралық машинадағы рецептуралық қоспадан алады. Насостар кәмпиттік өнімдерді сорып, тасымалдау үшін қолданылады. Келесі, помадалық сиропты суыту кезінде бастапқыда қанықан, одан соң қанықпаған сироп алынады. Қанығу деңгейі сироптың температурасына байланысты болады. Температура неғұрлым төмен болған сайын, соғұрлым қанығу деңгейі және кристалдану жоғары болады. Сахарозаның кристалдарының өлшемдері кіші болады, сондықтан пісіру кезінде помаданың температурасын сахароза кристалдарының ірілігіне байланысты алады. Одан басқа помаданың сапасына ондағы сұйық және қатты фазаларын әсер тиеді, яғни фазаның құрамындағы заттар мен ылғалдылығына байланысты болады. Рецептураға сәйкес болуы керек, сондай ақ помаданың сапасына араластыру қарқындылығы да әсерін тигізеді. Араластыру кезінде қарқындылығы жоғарылаған сайын помаданың құрамында ұсақ кристалдары көбейеді. Помадалық кәмпиттік өнімді дайындауды ең көп тараған түрі – суыту түрі. Бұл процестің ең негізгісі ұсақ кристалды қантты пудраны сумен, ағынмен, инверттік сироппен және дәмдік қоспалармен бөлменің температурасында араластырылуы. Міне, помадалық кәмпиттердің суреті осындай болып келеді. Помада тәріздес пішіні. Келесі пралиндік және марципандық кәмпиттер. Бұл өнімдерді қуырылған орехтерді және аз құрамды тұқымдардан алады. Марципанды өнімдерді шикі және кептірілген орехтардан алады. Бұл кәмпиттік өнімдердің ассортименттері әртүрлі болып келеді. Пралиндік өнімдерден белочка, нукат немей, маска, мишка на севере және тағы да басқа кәмпиттер алынады. Пралиндік және марципандық кәмпиттердің жасалу технологиясы төменгідей. Марципанды өнімдердің дайындаудың ерекшелігі шикі қуырылмаған орехтердің көбінесе миндальдардың қолданылуы. Марципанды өнімдерін дайындау келесі операциялардан тұрады. Миндальды қуыру, сыртқы қабықтардан тазарту, кептіру, қантты пудрамен және басқа шикі заттармен араластыру, қалыптау. Келесі пралиндік және марципандық кәмпиттердің түрлері. Келесі араластырылған кәмпиттер.
Араластырылған кәмпиттер көпіршік болатын, қант тағынды заттармен, дәмдегіштер және ароматтандырылған, ароматтандырғыштардың араластырылымен жасалынады. Женіл араластырылатын кәмпиттер суфле, птичье молоко, ауыр кәмпиттері, нуга және тағы басқалар. Не, араластырылған кәмпиттердің түрлері. Келесі ликерлі кәмпиттер. Ликерлі өнімдер кристалдық құрылымды ұсақ кристалдық қантпен қапталған. Ішінде сахарозаның ерітіндісі бар. Оларды дайындау үшін ең маңызды шикізат болып, сүтті және ликерлі кәмпиттік өнімдер болып табылады. Бұл жартылай фабрикаттарды сахарозаның қаныққан ерітіндісінен жоғарғы температурада алынады. Кәмпиттік өнімдерді суыту және қалыптау кезінде қанықпаған сироп алынады, нәтижесінде сырты жұқа және берік кристалданған сахароза қабаты, ал ішінде сұйық масса болады. Міне, ликерлі кәмпиттердің түрлері осы. Келесі сүтті кәмпиттер. Сүтті өнімдерді рецептура бойынша құрамына қажетті мөлшерде сүттік өнімдер кіреді. Бұл басқа өнімдерден ерекшелігі құрамы бойынша оларды балалардың өнімдері десе де болады. Сүттік өнімдерді өңдеу периодты және үздіксіз түрде жүзеге асады. Қалыптаудың әр түрлі тәсілдері қолданылады. Сүттік өнімдерді дайындау процесі рецептуралық қоспадағы шикізаттың компоненттерін қайнату процесі арқылы жүзеге асады. Сүттік өнімдерді қалыптау кәмпиттік корпустарға әр қалыпқа құю процесімен жүзеге асырылады. Қалыптаудан кейін сүттік кәмпиттер глазерленеді, кейбір кездерде глазерлемеуге де болады. Глазерленген кәмпиттер сыртқы түрі өте тартымды болады, сақтау мерзімі көбейеді, дәмдік қасиеті мен тағамдық құндылығы жоғарылайды. Сүттік кәмпиттердің түрі осындай. Сүттік өнімдерден жасалынады. Келесі гриляжды кәмпиттер. Гриляжды кәмпиттер, олар үгітілген орехтар мен ерітілген қантты араластыру нәтижесінде алынады. Көбінесе бұл кәмпиттер дайындау үшін арахистер мен фундуктар қолданылады, немесе дәндік тұқымдар мен өсімдік майын тұқымдары қолданылады. Қосқыш компонент ретінде сұйық ерітілген қанттан басқа балдық сироп қолданылады. Қазіргі уақытта гриляжды жемістік кәмпиттердің қосындысы ретінде жемістік сироп қолданылады. Жұмсақ гриляж алу үшін қайнату кезінде май қосады. Қалыптаудан кейін гриляжды кәмпиттік өнімдерді шоколадпен глазерлейді. Шоколадты глазурлер какао өндірісінен алынған әр түрлі өнімнен құралатын ұсақталған массаны құрайды. Негрляжды кәмпиттердің түрлері осындай. Кәмпиттерді пішіндеу. Массаларын келесі түрде пішіндейді. Үш бұрыш, домалақ, батончик тағы басқа түрде жасалынады. Сұйықтықты құю арқылы жүгері крахмалында немесе құмшекерде арнай дайындалған пішінделген тескіштерге сұйық кәмпиттік массаны құяды. Ыдысқа жағу арқылы жабысқақ кәмпит массаны конвейерге ұзынан салады. Сұйық жабысқақ масса қата бастаған кезде оны дискілік кескіштермен тура балады. Жаю арқылы кәмпит массасы екі айналып тұратын валдан өтеді. Сол себептен көп қабатты пішіндегі кәмпиттер шығады. Тығыздау құрамында жеткілікті май бар. Қою кәмпит массасын пішіндейтін матрицалардан домалақ жгут немесе квадрат тәрізді кескінді болып бөліп алады. Содан кейін жеке корпустарға кеседі. Тұндыру әр түрлі насадкалар арқылы сығып, қиын және түрлі формада жасалынады. Кәмпиттердің сапасын белгілі бір стандарт талаптарына сәйкес анықтайды. Кәмпиттердің дәмі мен иісі кәмпиттің атына сай болу керек. Мәзірленген кәмпит пен кәмпиттердің құрамында май болады, сол себептен дәмде қышқыл сезілмеу керек. Сыртқы пішіні сол кәмпиттің формасындай болу керек. Мәзірленбеген кәмпиттің беті құрғақ, жабысқақ болмауы керек. Кәмпит өнімдерін шоколад пен карамель сияқты сақтап қораптарға салады. Сақтау мерзімі
қораптаудың сыртында көрсетілген. Осымен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.